Торалда бадминтоннан халықаралық турнир өтуде. Оған әлемнің 18 елінен спортшылар қатысуда. Байрақты бәсеке орталық Азияда алғаш рет ұйымдастырылды. Европа, Азия мен Африканың кіл мықтылары жайықтың жағасында 5 күн бойы бақ сынайды. Бұл жарыс Рио-де-Жанейрода өтетін жазғы Олимпиада ойындарына жолдама алуға мүмкіндік береді. Рейтингте көш бастап тұрған Ресейдің бірінші ракеткасы Владимир Мальков пен Бельгияның мықты бадминтоншы қызы Лиан Танда сонда жүр. Ал Қазақстан құрамасының сапында республика чемпионы Артур Ниязов өнер көрсетуде. Ел құрамасы бұған дейін Израильде өткен жасөспірімдер арасындағы турнирде бірінші орын алған болатын. Система отбора в бадминтоне такая, что... Бадминтондағы іріктеу бұлайша өрбейді. Спортшылар мамыр айының 15-нен бастап 2016 жылдың мамырына дейін, яғни тура бір жыл бойы ойнайды. Неғұрлым көп ойын өткізсе, ұпайлары да соғұрлым көп болады. Мұнда барлығын ұпай шешетінін түсінген боларсыздар. Бұл халықаралық турнирге деген қызығушылықтың қандай екенін өздеріңізде көріп отырсыздар. Себебі алдымызда Рио-де-Жанейро олимпиадасы тұр.